Жастар отанға. Стратегияны жүзеге асыру жұмыстары басталып та кетті. Бүгін Астанада алғаш рет президент жанындағы мемлекеттік басқару академиясында жас отандықтарға арналған семинар-тренинг басталды. Бұл ел президентінің жастарды билік жүйесіне көптеп тарту жөніндегі тапсырмасынан туындады. Жастар қанаттан қалды. Мемлекеттік қызметкерлер екі санатқа бөлінер болса, әр деңгейдегі атқарушы билікке 500-дің төңірегінде басқарушы керек болады әлі. Оның дені жастардың үлесіне тиетін сыңайлы. А корпусына қажетті лауазым иелерінің бір парасы мына отырған ұл-қыздардың арасынан іріктеліп алынады. Елімізде бірте-бірте жастардың кадрлық резерві жасақталады. Отан жастарға бұған мүмкіндік береді. Алдағы уақытта мемлекеттік қызметтің осында алған ілім-білімімді көрсетіп, мемлекеттік қызмет саласына өзімдік бір орнымды қалдырғым келеді. Бүгінгі дәріс еліміздегі мемлекеттік және жергілікті сондай-ақ өзін-өзі басқару тақырыбына арналды. Жас мамандарға мемлекеттік қызметтің қыр сыры түсіндірілді. Ал 50 сағаттық сабақ алғандарға оқыды деген сертификат беріледі. Семинар 5 күнге жалғасады. Келешекте мемлекеттік қызметкерлерді қашықтықтан оқыту жүйесі де енгізілмекші. Көшбасшылар дайындайтын жүйе қалыптасқан вообще дүние жүзінде сондай бағдарламалар бар. Осы жастар кадрлық резервіне дайындайтын тренингте біз осы біздің жастарға ең озат технологияларға сүйеніп, ең жақсы жаңалықтарды біз осы біздің жастарға жеткізгіміз келіп отыр. Алғашқы семинарға 40 шақты аудан қала әкімдері де қатысты. Олар бас мемлекеттік қызметшінің дәрісін тыңдады. Әлихан Байменов парламент қарауындағы мемлекеттік қызмет туралы заң жобасына енгізілгелі жатқан оңды өзгерістерден құлағдар етті. Құжат қабылданса жасына емес, басына қарай бағаланады, кадрдың қадірі. Ілкі буын жастарға орын босатуға әзірміз дейді. Мемлекеттің қызметке келген адам жаңа жүйеде ойлай білетін, мемлекеттің мүддесін қорғай білетіндей өсіп келе жатқан жастардың бойында сондай сезім бар жастарды мемлекеттік қызметке тарту керек. Мемлекеттік қызметке келетін жас маманға тәлімгер тағайындалады, ал А санатына ілігемін деген адам бірнеше комиссияның сұрыптауынан өтеді. Сондықтан әрбір қызметшіге мемлекеттік міндетке сақадай сай болмағы ләзім. Бұл оқулар сауат ашудың бір жолы. Мөлдір Нұрман, Мақсат Тастембек, Қазақстан ұлттық арнасы.